өткен бүгін среда ғой, да? Бүгін среда. Өткен суббота күні осындай керосиновый запах был. Тоже сильный был запах керосиновый. Я одна остаюсь дома, потом там, ну, молодые соседи есть, они кто на работе, кто на даче. И очень такое, и все окна закрываю, все двери закрываю, спать включаю, все равно дышать невозможно было. Потом вот так лежал-лежал, и голова болит, весь организм болит, и лежал-лежал, и все равно это. Потом где-то через сутку прошел. Потом буквально вчера, буквально, опять этот керосиновый запах. Вышел на балкон, я думаю, кто-то из соседей что-то делает, машины ремонтирует или там моет. Ничего нет. Все чисто, хорошо, балкон вышел, уже атмосфера воняет, атмосфера. Бірнеше күннен бері, біздің қаламызда, біздер өзіміз стройконторы районда тұрамыз. Сондықтан бізге мына анапызыдан ба, или пропаркадан ба, осы өте жаман иістер келеді. Біздер түнімен, қазір жаздың кезінде біз терезені аша алмаймыз, күн ыссы болды Атырауда. Қазір енді түнге қалай қоңыр салқын ба, терезені ашып қояйық десек, осы иістен біздер өте зардап шегіп жатырмыз. Шынын айтқанда, менің өзімнің давлением бар. Мысалы, түннің ішінде сағат 3-4-ке шейін мен ұйықтай алмаймын, осы иістен давлением көтеріледі. Жолдасым да гипертоник, ал балам ұйқыдан таңертең тұрғанда айтып жатыр, мама, мен түнде деген тамағым бітеліп, ауа жетпей, содан оянып кеттім дейді, мына иістен. Ал тамағы жетпей, енді приступ удушья ғой, былай орысша айтқанда. Дорогие наши работники акимата, наши работники экологии, мне к вам очень огромная большая просьба. Сделайте что-нибудь, не знаю, примите какие-нибудь меры. Ну вот этот запах, который стоит сейчас у нас в городе, вот мы живем в районе стройконторы, просто невозможно. Даже вот сейчас, в данный момент, я сижу, стоит запах серы, стоит запах нефти. Когда все это прекратится? Когда его прекратит завод, вот этот пропарка? И там еще какие-то там организации, которые занимаются вот этой нефтепереработкой. Когда они прекратят травить народ, когда они прекратят травить людей? Сколько можно терпеть? Казыр Гатанда, что это там болда, как ты истерши вот рукаван ищенде, без лаборатории Тарабна, жұмыс, талдама жұмыстар жүргізіліп, біздердің ойынша, бұл иістің бәрі Атырау мұнай өңдеу заводының жоспарлы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқаннан соң шығып жатқанын анықтап отыр. Сондықтан қазіргі таңда біздер көрсетілген айтылған мекемеге тексеру тағайындап, тексеру нәтижесі бойынша сіздерге қосымша хабарлайтын боламыз. Қанша арыз түсті? Қазіргі таңда арыз түскен бізге кешеден бері 10 арыз түсті қала тұрғындарының, және де Facebook арқылы көптен көп біздің қоғамдық бірлестіктерге түсіп отыр арыздар, және де телефон арқылы шамамен қаланың көп тұрғындарынан түсіп отыр. Негізі канцелярияға түскен 10 арыздай түсіп отыр. Соны арызды сүрсін деп халыққа айтқымыз келеді. Өйткені арыз арқылы, қазіргі таңда арыз арқылы жұмыс жасаймыз. Өйткені оны прокуратурада тіркеу керек, ол тексерулердің бәрі. Арыз көп болса, біздер енді жұмысымызды дұрыс болады деп ойлаймын. Өйткені нақты бұл углеводороды дейді орысша. Көмірсутегі. Иә, көмірсутегі. Соның иісі қаланың көп строй контора, бізді біліп отырсыздар, өзіңіз жалып жасап жатқан. Сосын Атырау мұнай өңдеу заводының айналадағы райондар. Мен өзім Нұрсай ауданында тұрамын, бүгін Нұрсай ауданында да таңертең ол иіс байқалды. Қаланың барлығы деуге болады.